Сапар барысында Нұрлан Нұранхаев Зайтенов шаруа қожалығының жұмысымен танысты. Шаруа қожалығы 2001 жылы құрылған. Қызметінің негізгі бағыты мал шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы және ауыл шаруашылығы өнімдерін дайындау. Шаруа қожалығының меншігінде 12 000 гектар жер бар. Мұнда өндірілетін сүт, қаймақ, май, ірімшік, шұжық өнімдері барлық семей жұртшылығына танымал. Қазір роботизированный фермада тұрмыз. Мұнда 237 бас болған. Бірінші жылдарда күні 3,5 мың литр сүт алатынмыз. Қазір мынау шведский фирма болғаннан кейін ақырғы жылдары совсем қиыншылық болып кетті. Сервис деген Өскеменнен одар келгенше сиыр тоса алмайды. Бір күн жөні сауылмаса екінші күні уже сүт бермей қояды. Сонымен 237 бастан 60 қана бас қалды міне. Шаруа қожалығының есі жұмыс кезінде бірқатар қиындықтармен бетпе-бет келуге тура келетінін айтып отыр. Солардың бірі бруцеллезге қарсы екпе салу жұмыстары. Жыл сайын барлық шаруа қожалықтары осы жұқпалы дерттен зардап шегетін көрінеді. Қарапайым тұрғындар да аурудың кесірінен қорадағы жалғыз сиырларын өткізуге мәжбүр. Обязательно вакцинация против бруцеллеза. Каким только штампом. Міндетті түрде бруцеллезге қарсы вакциналау жұмыстарын жүргізу қажет. Шаруалар осы күнге дейін осы аурумен арпалысып келеді. Көршілер үлкен фермаларды жауып тастауға мәжбүр болған кездерде болды. Адамдар соңғы сиырларын тапсырып жатты. Ең қорқыныштысы осы. Бұл өте қорқынышты, сондықтан вакцина қажет. Бородулиха ауданында спортқа жақсы көңіл бөлінген. Жүзу бассейні бар, дене шынықтыру, сауықтыру кешені құрылысы жүріп жатыр. Спорт нысанының жалпы ауданы 8685 шаршы метр. Бассейн ауданы 797 шаршы метр. Қазір нысанда құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Нұрлан Нұранхаевтың жұмыс сапары аудан тұрғындарымен кездесумен жалғасты. Жиналған аудан жұртшылығы Бородулихадағы өзекті мәселелерді көтерді. Тұрғындар әкімге бір ауыздан аудандағы жол сапасына шағымданды. У нас весной разрушило мост, и на подходе второй. Если осенью будет сильный дождь, второй упадет. Көктем кезінде біздің көпіріміз қирап қалды. Енді екіншісі де нашар жағдайда тұр. Жедел жәрдемде нан тасымалдайтын көлікте келе алмай қалды. Сізден осы жағдайды бізге көмектесуіңізді сұраймыз. Жол жаман, бірақ біз жүрміз. Көпір мәселесі мүлде өзекті. Прошу решить вопрос строительства дороги села Краснояр. Краснояр Девятка ауылдарына барар жолды жөндеп берулеріңізді сұраймын. Балаларды мектепке жеткізу кезінде жедел жәрдем шақырғанда қиындық туындайды. Қыс кезінде бірнеше апта ауылдан шыға алмай қалған кездеріміз болды. Сол мәселе бойынша сіздерден көмек сұраймыз. Тұрғындармен кездесу барысында облыс басшысы әр мәселеге мұқият тоқталып, жауапты сала мамандарына тапсырма берді. Жол мәселесі бойынша қазір жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. Қазіргі таңда салынып жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешенін құрылысымен таныстық. Осы ФОК дейміз, ол осы жылдың аяғына дейін тапсырылу керек. Одан кейін Бородулихада аудан тұрғындарымен кездесіп, олардың сұрақтарына жауап берген. Ең сұрақтардың басым бөлігі ол жол мәселесі. Жолдардың сапасы ешқандай сын көтермейді. Өзім сол жолдармен жүргем. Жобалар дайын болса, оны біз министрліктер арқылы ендігі жылға бюджетке енгіземіз. Аймақ басшысы көтерілген мәселелердің барлығы шешімін табатынын айтты. Алайда бұл бір күндік жұмыс емес, сондықтан жұмыстар кезең-кезеңмен жасалмақ. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.